сәлеметсіздер ме балалар бүгін бізде қазақ әдебиеті сабағы сабақтың тақырыбы асан қайғының жерге айтқан сыны аңызы туған жерің жер жерұйығың сабақтың мақсаты кейіпкерлерді шынайы өмірмен салыстырып бағалаңыздар қымбатты балалар сіздер алдыңғы сабақта аңыз кейіпкері асан атаның өмір баянымен, аңыз әңгіме мазмұнымен таныс болдыңыздар әңгіменің тақырып мен идеясын автор бейнесін анықтадыңыздар ал бүгінгі сабағымызда негізгі кейіпкерді шынайы өмірмен салыстырып бағалайсыздар балалар серпілген сұрақтарға жауап беріп көріңіздер асан атамыз қазақтың көсіліп жатқан байтақ даласын алты жыл бойы желмаясымен аралауға қалай шыдады екен қыстың азынаған боранды суығы мен жаздың ми қайнаған аптап ыстығына қалай төзді екен асан ата сияқты тұлғалар қазіргі таңда бар ма балалар міне осы сұрақтарға жауап беру барысында асан атамыздың бейнесіне сүйсініп іштей бағалаған боларсыздар сыни көзқарастарыңыз оянған болар деп ойлаймын олай болса балалар негізгі практикалық бөлімге көшеміз іріктелген жауаптар әдісі бойынша тапсырма орындаймыз бірнеше жауаптар ішінен көкейге қонымды жауаптарды таңдап астын сызамыз асан атаның іс әрекеті несімен құнды жауаптар желмаясымен алты жыл бойы желіп жүруімен елінің болашағы мен бақыты үшін қиыншылыққа төзуімен қазақ жерінің сынымен бағасын берудегі көрегенділігімен ыстық пен суықтан қорықпайтын батылдығымен ұзақ жол жүріп өлкелерді түгел аралауымен іріктелген жауаптар тапсырмасы бойынша бағалау критерийі кейіпкер іс әрекетін бағалайсыздар дескрипторы бірнеше жауаптар ішінен кейіпкер іс әрекетінің құндылығын танытатын жауаптарды табасыздар іске сәт балалар тапсырманы мұқият орындаңыздар рахмет балалар бәрекелді іріктелген жауаптар тапсырмасының жауабын тексеріп көрейік асан атаның іс әрекеті несімен құнды дұрыс жауабы елінің болашағымен бақыт үшін қиыншылыққа төзуімен қазақ жерінің сыны мен бағасын берудегі көрегенділігімен балалар сіздердің жауаптарыңыз осы жауаппен сәйкес келгендігіне сенімдімін ендеше иә жоқ әдісі бойынша тағы да тапсырма орындаймыз географияда жаңа жерлерді тапқан ашқан адамдарды ұлы ғылыми саяхатшы деп бағалайды ендеше асанатаны атаны мен салыстырыңыздар сәйкес келетін жауаптың цифрын қою арқылы төмендегі кестені толтырыңыздар бірінші сұрақ асанатаны атаны саяхатшы деп бағалауға бола ма екінші сұрақ желмая мініп ел аралаған саяхатшылар бар ма үшінші сұрақ асан ата ғылыми жаңалық үшін ел аралады ма төртінші сұрақ саяхатшылар халқына құтты қонсыз деп қайғырады ма бесінші сұрақ асанатаның атаның жерге берген бағасы қазіргі таңда сәйкес келе ме алтыншы сұрақ асан сияқты қазақ жеріне түгел сын баға берген саяхатшылар бар ма жетінші сұрақ ел тану мәселесінде асаната бағалары маңызды ба? сегізінші сұрақ асан ата еңбегін халқы бағалады ма иә деген жауапты бірінші бөлімге жоқ деген жауаптың цифрын екінші бөлімге жазамыз иә жоқ тапсырмасы бойынша бағалау критерийі кейіпкер іс әрекетін шынайы өмірмен салыстырып маңызын түйіндейсіздер дескрипторы сұрақтарға жауап беру арқылы екі кейіпкерді салыстырасыздар кейіпкер іс әрекетін сын тұрғысынан бағалайсыздар ал тапсырманы мұқият орындайық тамаша рахмет балалар ендеше біз иә жоқ тапсырмасының жауабын тексеріп көрелік иә бөліміне бірінші бесінші жетінші сегізінші жауаптарды жаздық солай емес пе жоқ бөліміне екінші үшінші төртінші алтыншы жауап балалар сіздердің жауаптарыңыз осы жауаптармен сәйкес келді деп ойлаймын балалар біздің сабағымыз аяқталып келеді мен сіздерге бес жолды өлең әдісі бойынша туған жерің жерұйығың тақырыбында өлең жазуды тапсырамын бірінші жолы жерұйық сөзіне синоним жазасыздар екінші жолында жерұйық сөзіне екі сын есім үшінші жолында жерұйық сөзіне сәйкес келетін сөз тіркесі төртінші жолында етістік бесінші жолында бір сөйлем жазасыз бес жолды өлең тапсырмасы бойынша бағалау критерийі негізгі ойды қорытындылайсыздар дескрипторы бірінші екінші үшінші төртінші бесінші жолы арқылы негізгі ойды тұжырымдайсыздар осыменен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды қош сау болыңыздар